Сондай болды. Ой, жол деген ұзақ екен. Ата бабаларымыз атпен, арбамен қалай барған, ей? Ой, оңай емес екен. Самолетпен 8 сағат туда, 8 сағат обратно, соның өзі қиналып қалдық. Ой, ата бабаларымыз мықты екен. Шыдапсыз қайтаға. Шыдадық. Ол жақта күн ыстық па? Күн ыстық. Қазір бізде қыс болып тұр, қақаған аяз. Ол жақта жаз болып тұр. Ол жақ енді керемет енді. Ой, дұғаны тіледім. Саған жақсы келін тіледім. Сенің жаңа 3 парағыңды 3 күн оқыдым. 3 күн ежелеп әрең оқыдым. Қой, шүкір, нашар біреуге жазғызыпсың. Рахмет. Арабтарды көрдіңіз ба? Шынымен. Арабтарды көрмедік, ей. Оларды көре алмайды екенсің. Неге? Оларды намаз кезінде ғана көріп қаласың, жылт етіп. Басқа кезде көрінбейді екен. Жұмыс істемей ме сонда? Жұмысты басқалар істейді екен оларда. Кімдер? О, ана не дейді, Үндістаннан, Бангладештен, Индонезия дей ма, анау жағы не дейді, анау Африка дей ма, Пәкістан, сондай жерлерден келіп істейді екен. Жағдай нашар елдер ма? Жағдай нашар елдерден келіп істейді екен. Өздері жұмыс істемейді екен олар. Сонда мүлде арабтарды көрмей кеттіңіз ба? Көрдік қой. Намаздың кезінде ғана көреміз. Бір қызығы, әр араб 4 қатын ертіп келеді ғой. Жарықтықтар. Қазақтар отырады, аузынан су ағып деп ананы көріп. Байқұстар. Ай, ол өзінің төртеуі де өзінің қатыны емес шығар, е? Ой, некелі 4 қатыны. Шариғат бойынша Алланың рұқсатымен алған 4 қатыны. Ондай жерде ондай арам нәрсе болмайды, ол сені шашаспай өйтіп. Көлбай ата, сіздің де 4 әйеліңіз бар ғой? Иә. Соларды қажылыққа апармадыңыз ба? Өзіңіз бастап, бүйтіп қазақтардың абыройын көтеріп отырады деңіз. Біз де 4 әйел ала аламыз, ал не болыпты деп. Кетей! Қатыра дегенсіз сен де. Сол барып жүр 4 қатынмен қырылып жатпайын сонда. Өзі апаларың мінезін білесің бе өзің? Шетінен қызғаншақ қой. Қой. Ой, жұрттың бәрі қағып ана былай айналып жүрсе, мен теріс айналып жүрмейін. Қашып төртеуінен. Төртеуі төрт бұрышқа тұрып алып, мә өткізеді сен сосын. Қатыра дегенсіз. Қой, осы абыройымызбен жүре берейік те, не қыласың? Біздің қатындар дайын емес қой оған әлі. Мұны дайын болғанда апарасың. Қой, мынау әжуадан, әжуадан. Мынау жаңағы ет қал болсын. Зәмзәмнен алып келдім. Ай, кемпір әкел ана нені. Ыдыстар әкел. Зәмзәм ішіңдер, айналайын. 4 қатынмен барып ішіп алыңдар, ей. Қор болып қаласыңдар. Қор болып қалады. Араб айта бермеймін.